Ассалаумағалейкум, достар! Сіздерге мына Binance'қа келген кодты теру арқылы қалай монета алуға болады. Мына Телеграмға кіреміз, өзінің арнайы «Любители халявы» деген группа бар Телеграм. Копировать етеміз, шығамыз, Binance'ты басамыз, пополнениеге барамыз да, Pay'ді басамыз. Соның ішінде «Криптобокс» деген бар, соны басамыз. Кейін «Отправить», «Получить» деп тұр, «Получить» басып қаламыз. Мына жерге «Вставить», «Получить». Мынандай біздерге монета береді күндегісін күнде осылай. Міне, 0,5 USDT берді бізге. Так, «Назад» дейміз, пополнение обновить етіп жібереміз. Міне, мына жерге USDT түсті, оны перевод жасаймыз. Біздерге USDT керек максимальный. «Подтвердить». Пополнениеден кетіп, біздерге, міне, спотовыйға түсті. Егер қызықты болса, видео ұнаған болса, лайк басып, подписка жасап кетіңіздер және соның астына Телеграмға қалай кіру керек екенін, группаның ссылкасын қалдыратын боламын.